Бұл өмірдің таусылар ма ғажабы, ғажабымен қатар тұрар азабы. Біреу сенің жүрегіңді жаралап, біреу сенің жан жараңды жазады. Болса дағы өзгелермен иық тең, құтылмассың күйдіргі мен күйіктен. Біреу сені құрметтесе көтеріп, біреу сені құлатады биіктен. Өтер өмір бір-біріне сеп болып, ашуыңды көрсеткенмен кектеніп, біреу сені жақсы көрер құлшынып, біреу сені жүрер сырттай жек көріп. Өмір солай көндіреді ырқына, асау мінез танытсаң да жұлқына. Біреу сені ақтап алып жатқанда, біреу сенің күйе жағар сыртыңа. Өмір солай, өмір солай, амал жоқ. Бұл өмірді түсінбейтін адам көп. Бірақ, ақ сүт берген анадан ешбір адам туылмайды жаман боп.